Қолдасын жаратушы Алла сізді. Дұғалардың жаманы болмас ізгі, жүрегіңіз иманмен нұрланса егер, Алла жақсы көреді сонда сізді. Орындалып аңсаған арманыңыз, ашық болсын әрқашан жолдарыңыз. Отбасылық мәселелер қиындамай, бір үлкен бастамаға жол ашыңыз. Рамазанда бөлініп нұрға қадам, ұрпағыңыз көп болсын іңгәл аға. Жауларыңыз күндемей сыртыңыздан, тек мейірім көріңіз бір Алладан. Жанашыр тілекшінің біредіңіз, тасымасын ешқашан жігеріңіз. Ендеше бұл батаны шын жүректен қалаған кісіңізге жіберіңіз.